2020 жыл 20 қыркүйек. Алматы қаласы Ақбұлақ ауданында банкке қарызын өтемеген Игорь Дужновтың үйіне жеке сот орындаушысы, полиция қызметкерлері және тағы бірнеше адам баспанасын босатуды талап етіп келеді. Қолдарында сот үкімі бар. Алайда тараптар мәмілеге келе алмай, Дужнов келушілерге қару кезенеді. 5 адамды жайратып салады. Ол отбасымен бірге бірнеше жыл бойы күрескен, бірнеше сот болған, үкіметке дейін арыз жазған, бірақ ешкім оның айқайына құлақ аспаған. Кейін ол осындай әрекетке барды. Я, қылмыс жасады, бірақ оның әрекетінен кейін заң өзгерді, реформа басталды. Бұл жағдай біздің заңдағы кемшіліктердің біразының бетін ашып берді. Мысалы, Дужновты үйден шығару кезінде заң талаптары сақталмаған. Біз қазір осы мәселені көтеріп жатырмыз. Мен бұл жерде қорғалушымды 5 адамның өлімінен ақтап отырған жоқпын. Бұл оқиға сенің қозғалуына сеп болды. Тура осыған ұқсас оқиғалар еліміздің басқа өңірлерінде болып жатқаны анық. Қазір сот процесі жалғасып жатыр. Даулы үйге байланысты мәселе әлі шешілмеген. Алайда 5 адамның қаны төгілген осы оқиға тұтас жүйенің өзгеруіне себепкер болды. Мәселеге президент өз араласып, борышкерді жалғыз баспанасынан шығармау туралы заң жобасын қарастыруды тапсырды. Ал жаңа ереже қабылданғанша шикі жүйенің зардабын тартатындардың саны азаймайтын сияқты. Әділет министрлігі берген ресми ақпарат бойынша, республикада тек 2021 жылы 1096 отбасы баспанасынан мәжбүрлеп шығарылған. Ал жеке сот орындаушылары сауда-саттық рәсімі, яғни аукцион арқылы 4300-ге жуық баспананы сатып жіберген. Кейбір заңгерлер үйсіз жандардың санын көбейтпесі үшін кепілге қою ережелерін өзгерту керек деген ұсыныс айтып отыр. Жалғыз баспана болатын болса, онда ол баспананы залоққа алуға болма, залоққа қоюға тыйым салу туралы заң қабылданса, бізге де, біздің халқымызға да өте оңай болар еді. Жалғыз баспанасынан ешкім оңайлықпен бас тартпайтыны анық. Сот орындаушыларының айтуынша, үйді босату әрекетінің барлығы үлкен даумен аяқталады. Тұрғын үйден өз еркімен ешкім шығып кетпейді. Қанша жылдан бері тұрып жатқан үйі өзінің мүлкі болды. Ол қанша жерден сауда саттықпен сатылса да кеспеушілігі тұрады. Ал дау бар жерде әркімнің өз шындығы болатыны анық. Заңды бақылау болмаса, қызмет бабын асыра пайдалану әрекеті болмайтынына кім кепіл? Халықтың айтып отырған арыз шағымы, бұл негізінен біріншіден жеке сот орындаушылары өте көп еркін тәуелсіз қызмет атқарады. Мемлекеттен бақылау жоқ, олардың кәсіби біліктіліктері төмен, содан кейін коррупциялық схемалар пайдаланылады деген сияқты. Ал сот орындаушылары керісінше, заңда біздің қауіпсіздігіміз қарастырылмаған, басымызды бәйгеге тігеміз деп шағымданады. Өміріне қауіп төніп жататын жағдайлар да болады. Полиция қызметкерлері арашалап алады деп айта алмаймын, өйткені олардың ондай бізде ондай құқығымыз жоқ дейді, тек қарап тұрады. Кепілде тұрған мүлікті бағалауда да біраз кемшіліктер бар. Кәсіпкер Асқар Барманбеков 2005 жылы Талдықорғандағы диірмені мен Алматыдағы пәтерін кепілдікке қойып, банктен 68 миллион теңге несие алады. 2014 жылы кәсібі тоқырауға ұшырап, несиесін төлей алмайтын жағдайға жеткен. Екінші деңгейлі банк бірден сот арқылы диірменді өз балансына өткізіп, кейін сатып жіберген. Мүлкімді өзіме сатуға мүмкіндік бермеді, ал өздері диірменге жеңін тым арзанға бағалады дейді. Залогта тұрған менің затымды, дүние мүлкімді 6 есе бағамен төмен түсіріп, өздері сатып алды да, оны басқа біреуге сатып жіберді. Бүгінгі күнге оның бағасы миллионға жоқ тұрады. Мен сатсам оны қазір 3 есе жабады, банкінің қарызын 3 есе жабады. Оны қоймай, менің қазір осы жерде квартирамды, оны қоймай, еще квартирамды нетіп отыр. Осылайша қарызын толық жабуға мүмкіндігі бола тұра, кәсіпкер баспанасынан да айырылып, далада қалуы мүмкін. Осындай оқиғалар жиілеп, шағымдар көбейген соң, мүлікті бағалау агенттіктеріне деген талап күшейді. Үйлерді бағалау 50%-дан 75%-ға дейін көтерілді үйлердің бағасы. Екіншіден жаңағы борышкерлер бағалаушыларды өздері таңдай алады. Үшіншіден бағалаушылардың қызметіне бақылау қойылды. Жыл басынан бастап жалғыз баспанасын тәркілеуге байланысты заңға енгізілген өзгерістер күшіне енді. Борышкерді бірден далаға қуып шықпай, баспанасын өз еркімен сатуға 3 ай уақыт беріледі. Егер өткізе алмаса, мәжбүрлеп тартып алады. Дегенмен, әлеуметтік осал топқа жататын адамдар қысы уақытында үйінен шығарылмауы тиіс.
Осындай жеңілдікті пайдаланып отырғандардың бірі көкшетаулық Наталья Осиненко. Өзінің айтуынша, 2002 жылы қаладың орталығынан екі бөлмелі пәтер сатып алған. Ол кезде Ресей азаматы болғандықтан мүлікті өз атына тіркей алмай, енесінің атына жаздырады. 18 жыл алаңсыз тұрып, пәтерді өзіне аудармақ болады. Бірақ шырғалаңнан шырғалаң, не керек, пәтер өзіне екенін дәлелдей алмай, бүкіл соттан жеңіледі. Теперь мне дали отсрочку. Қазір маған жылту маусымы аяқталғанша пәтерде тұра тұруға рұқсат етіп отыр. Зейнеткер болғаным үшін ғана осында жеңілдік берді. Сосын шығарып тастамақшы. Ал көршілерімнің сөзін, пәтердің бұрынғы иесінің сөзін, оның телефон арқылы бұл менің пәтерім екенін мойындағанын ешкім негізге алып отырған жоқ. Қазір парламентте жалғыз баспанасынан мәжбүрлеп шығаруға қатысты тағы бір заң жатыр. Онда баспанасы алынатын адамдарды далада қалдырмаудың жолдары қарастырылуда. Үйін тартып алған күннің өзінде де шетте бала шағамен далада қалдырмай, олардыға бір баспананы ұсыну мемлекет тарапынан. Ол сол үйдің бір бөлігі болуы мүмкін, бір қаражатын қайтарып беруі мүмкін, немесе жаңағы арендалық үй болуы мүмкін. Біз үйсіздердің санын көбейтпеу туралы түрлі халықаралық конвенцияларға қол қойғанбыз. Қазір парламент депутаттары сол құжаттарды негізге ала отырып заң жобасын әзірлеп жатыр. Дегенмен тез қабылданбайтын сияқты. Өйткені талқы кезінде талас көп. Ал оның себебі мемлекет жеңілдігін алаяқтар пайдаланып кету тәуекелі зор. Сондықтан жаңа заң қабылданғанша әлі талай адам қоржының құшақтап далада қалуы әбден мүмкін. Оңғар Алпысбайұлы, Жазира Оразқызы, Ермек Елберген, Бахтияр Омар. Апта.